келесі сөзі ардагерлердің кеңесінің төрағасы университеттегі қазақ өзінің зерттеу кітапханасы. Өзің білесіңіз, болдыңыз. Енді Құдай берген ағайды айтқанда, бізді бақпырге бәріміз 73 жылдың басында келдік осы филиалы бар. Бұл кезде облыста жалғыз институт, көшеде осында жүрген мұғалімдердің қолын алсақ, сәлемдессек, неде сәлем деген нәрсені біз оған барып ашып жатырмыз. Бізге де жас тап осы аудиторияда Камардинов ағамыз отырды. Кейде жас қой, сабақтан шығып анау үлкен коридор ғой. Соны мына баста мына кісі бүйтіп шығып келе жатқан кезде зытып зытып қашамыз. Қолданым жоқ. Қолданған күні екі күн арақ ішеміз. Сөйтіп сондай жас кезімізде бізге өнеге жол көрсеткен осы Құдекемет. Бізде жас болдық, ұялмаңдар деп бізді аңдасаңда қайрап қайрап тұрып, бізден жас болдық. Жаңа Бақберген жақсы айтты, өте мәдениетті кісі. Кейін мен пединститутта жаңағы дос атылған астрологияны секретар партком болдым. Сол кезде Құдекеңменен жаңа жұмыс бабында қатты араласты. Өте мәдениетті, дүниесі кең. Мен енді өзіңізге дейін бір дүниесіне өзімнің жасағанымнан өкінемін. Ол кісінің докторлық диссертациясының дипломын мен алып келдім. Ол кезде мен ана неде ғылыми жұмыстар жөнінде проректор едім. Ана оны мен алып келгенмін, жаңа уақыттың төрағасы мен сокурсник Мамалин Құсайынов ондай жазыпты, мен алып кетемін оған. Соны мен осындай жиында, осындай ғылыми кеңесте кеңейтуге бермегеніме жеңше мен әлі өкінемін. Оны бердім. Оны жұлдық таптар болды, бірақ мен сол менің бір кемшілігім болды. Мен әлі күнге дейін соғым болдым. Сондықтан енді бұл бірінші айтатын, екінші айтатын. Біздің таза екеуміз қалай ауырып жатқан кезде Астанаға барып айттық. Қайта-қайта қолымызды қысат, қайта-қайта қолымызды қысат. Енді бұған дейін өсіп, өзіне өкіп кетті ғой. Сондықтан мынау үлкендерді сыйлау, үлкендерді марапаттау, үлкендік бәріне де керек. Сондықтан мынау ертең жаңа Бақберген айтты ғой, кетеміз ғой енді бәріміз деп құдағасы. Сонда кім кім деген кезде біздің кім екенімізді осы тірбесіміздегі істеген дұрыс әрекеттеріміз арқылы бара алады. Анаяқта адамдар өйтесің бүйтесің деп жатыр ғой, рас шығар, бірақ бұл жақтан келіп осындай екен деген дүниелер естіген жоқ. Ондай жоқ. Сондықтан мына аудитория беріп жатыр, бағана Бақберген айтып жатыр. Біз де ойладық, тіріміз ғой бұл тағы ауылдың. Бұл дұрыс екен Бақберген. Өйткені бұрынғы кеңестік дүниеде, кеңестік дүниеде меншік деген, жеке меншік деген болған жоқ вообще. Мемлекеттік меншік, қоғамдық меншік дейміз. Мына фабрика жанып жатса, мемлекет өшіріп алуға өтіп кететін дүкіміз. Қазір фабриканың егесі басында жатады соны. Сондықтан мына объектілерді меншікке жақындатудың түрі. Сондықтан еңбегімізге қарай мына ғимаратта бұл мемлекеттік орын ғой. Дегенмен әрқайсымыздың өзіміздің үлесімізді беріп жатыр. Сондықтан мына аудиторияның егесі бар. Құдекең болмағанмен міне шолпан жеңгем отыр. Балдар келіп жатыр деген сияқты. Бұл меніңше Бақберген өкінбеу керек дұрыс сияқтыеңбегімізді бағалаған сондықтан мына құдекең шынында да қалай марапаттаса да соған тұратын азамат үлкен әріппен жазылған ата адал жар әке үлкен ұстаз сондықтан бұл кісі енді армансыз адам болмайды арманның ішінде кеткен шығар бірақ құдайға шүкір арты жақсы жеңіше өзіңізге ұл қыздарыңызға зор денсаулық тілеймін аман болыңыздар мына осыны ұйымдастырып жатқан мына кафедраға мына университеттің басшыларына зор алғысымды білдіремін
Аман болар, жақсылықта жүздесін. Есімді түсіп кетіп жатыр. Айналарды айтып жатырмыз ғой. Бір үш минут айтайын. Себебі өзі азайып бара жатырмын ішінде айтқан дұрыс. Есту керек. Жазып алу керек. Ректор болдым. Бірінші күн жұмыста отырмын. Енді әр адамды есіме түсіремін. Оның мынандай плюсы бар, мынандай минусы бар дегенде, енді басшымен Москвада басқару университетін бітіргенмін. Сонда сол есіме түсті. Әр кадрды плюс минусын қарау керек. Соны қарап отырып, мынасын мынандай пайдалануға болады, мынасын мынандай жерін пайдалануға болады, мынасын байқау керек. Сол байжол кетті. Байжол кетті, документін қарап отырмын. Сосын айладым, менің алдымда үш ректорды байжолдың арызымен кеткен. Тексеруімен. Значит, мен төртінші болмауым керек дедім. Сөйтіпті шақырдым олысын. Кабинетке келді, алдыр-салдыр, ақ көйлік, бұлай салдыр келді. Сосын айтым, әлеке дедім. Енді бұған қатысы жоқ, бірақ енді ағалары сол бұғын ғой, сосын айтылатырмын. Аға, менің білуімше, менің алдымда үш ректор сіздің арызыңызбен кетті дедім. Мен сіздің арызыңызбен кеттім жоқ дедім. Біріншіден, екіншіден ойлайым, сіздің де ол тексте арыз жазуда бір положительный жағы бар шығар. Бірнәрсеге сіз ренжіп жүрсіз. Орындалмай жатыр ойыңыз, соған байланысты ғой. Сондықтан мен сіздің ойыңызды білгім келеді. Неге сіз риза емессіз басшыларға? Не болған? Мысалы, неге командир оның алдындағы екі жігітті солай кетті? Сосын отырды, неге ренжімеймін мен деді. Осы институттағы ең бірінші ғылым кандидатым мен келгенде, 24 жыл болып келгенде. Нәрзерімде дымда жоқ, қағазда дымда жоқ, кім жаман, байжол жаман. Мен жақсыда жерім бар шығар менің деп сөйтемін. Дұрыс айтасыз дедім, сіздің жақсы жеріңізді білу үшін сіздің өмір тарихыңызды бір 10 минут Мұхтар Әуезовпен жұмыс істеген бәрін айтып шықты. Сырбай Мәуленов тоқтаған есекеге сол бәрін айтты. Шауқан Матпай қойған анау бәрін айтты. Сосын енді өзіңіз туралы айтыңыз деді. Мен диссертацияны 10 жыл бұрын жазып қойғанмын докторский деп. Мені қорқытпайды. Менің кітаптарым шықпайды. Осылай. Енді онда ертең маған алып келіңіз. Диссертацияңызды, кітабыңызды барлығын көрейін. Сосын шешім қабылдаймын. Ертеңіне келді, жіп сетті, шаң-шаң қағаздар, екі сетті, екі бетте жазды. Әкетті столымызды, ой, шаң тұрғыда қалды. Сосын әлеті дедіме, дұрысын ашып, асам де диссертация біраз жазыл, ан тұр, содержанысын білмеймін ғой, бірақ методическое указание, кітаптар шығарсыз қолған, статьялар соларын бәрін әкелді. Сосын дұрыс бұны мен шынын айтқанда білген жоқ дедім, мұна әкелгеніңіз дұрыс болды дедім. Енді бұны қорғау үшін кімге байланысты болды? Мен академия науқы шығайын, институт языка знамеға шығайын, соған көмектесейін, кімге байланысты болды? Бәленшеев деген профессор солай-солай деді. Сосын алдында ректордан қабылдағаннан кейін бәрі столды, бәрі сейфін бәрін қарайын ғой. Сейфте 9 медаль ветеран тұруда тұрмын. Оны басшы береді, бірінші басшы. Ешкімнің указы керек жоқ, аяққа қол қойып болған, бандорының ма біреу. Сосын барып сейф таштында медаль ветеран тұрудан әкеліп жағасына тақтым. Ол дірілдеп кетті жаңағы. Айналайын осының халықтың көзінше беруге болу ма деді. Әрине мен сояқта беремін, мұна просто қуансын деп әкеліп жатырмын сізге деді. Шамал асыла бітенді алып жоқ бұл деп. Сосын тағы қандай не согласие бар сізде, диссертация айттыңыз. Сосын майда шынды білесіз, әрді айтты. Мақыл, жақсы. Сосын кеткесін, екі күннен кейін үшін совет тұл. Секретімді айтып отырмын ғой. Егер де мен сол жерде жалғыз байжолып қалмасам,
мынау қорықты, мынау осыдан құтылу үшін сөйтті, бүйтті дейді. Қатираға бердім, комендантына, екінші мұғалімге бердім, сөйтіп төртеуіне шығарып медаль литературада тақты. Ана кісі қонқанда былай кетіп тұрды, сосын ертеңіне ма кіріп айтады, мені халықтың алдында абыройымды көтердің айналайын. Рахмет деп арнайы кіріп жаңа айтып тұрды. Сол жаңағы үлкен кісілердің мен енді жастарда тұр ғой, былай ректор болатын адамдар отыр. Сол жаңағы көңілін табу керек дегенде ол содан кейін ол ары жазған жоқ. Енді үш жылда мен жетіп шықтым, солардың болдым. Үш жылдан кейін ғой мен арызға қосып жіберіпті. Сосын ана коридорда тұрып едім, әлі мен уәдеміз қайда, мен кіріп кетіппін ғой дедім. Ол керек болды, ол керек болды, саған дыңдағым ғой сөйтіп сондай болған. Жаңағы есіме түсіп кетті, мына азаматтар біледі ғой, сосын айтады ағаларды.